الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شامن مانغوليا من يعني باش سباطر الحديث حضرت تخصر محمد يسوع تخصر من حرمت تاكم متى مبارك قالم бірақ мен соңында өзім осы Моңғолияның діни басшысы тұрғысында алғаш рет Ресей елінің астанасы Москва қаласында шейх пен тақсырмен жүздесіп, танысып, ары қарай ол кісіні ұстаз тұтып жүрдік. Сол кезде Моңғолиядағы діни ахуал туралы хазірет тақсырменен көптеген әңгімелер сұрады, бірге сұхбаттастық. Әсіресе көп жылдан бері Моңғолияның астанасы Улан-Баторда бітпей жатқан үлкен мешіт туралы ол кісіге хабардар бердім. Сол кезде тақсыр Түркияның дін істері басқармасының бастығы Мехмет Көрмезді шақырып, үшеуіміз жеке сұхбатта отырып, Мехмет Көрмезге тақсыр айтты. Бұл енді Моңғол елі бір кезде үлкен империя болған, аз мұсылмандар өмір сүреді. Осы жердің астанасында салынып жатқан мешіт тоқтап қапты, 5-6 жыл болып сол кезде. Сондықтан осыған дейін Түркия елі көмектесу керек. Бұл біздің міндетіміз деп ол кісіге кәдімгі өзі жекедей тапсырып айтты. Қатты разы болдым. Москваның мешітінің ай қою рәсімінде бірге болдық ең соңында. Кейін бір жылдан кейін тақсыр бұл дүниеден өтіп кеткенін естіп көптеген дұға жасады мұсылмандар атынан. Бұл кісі тек қана Орта Азия емес, әлемге танылған үлкен ғалым. Бұл кісінің көптеген жүздеген кітаптары қаншама тілдерде шығып жатыр. Сондықтан бұл тақсырды еске алу, бұл кісіні ұстаз тұту бізге Моңғолиядағы мұсылмандарда, Орта Азиядағы және әлемдегі мұсылмандарға үлкен міндет деп санаймын. Ал енді құрметті Өзбекстан дағы барлық мұсылман ағайындар, сіздерді осы алда келе жатқан 12 айдың сұлтаны болған Рамазан шәриф мүбәрәк болсын. Ұстайтын оразаларыңыз, жасаған тағат ғибадат құлшылықтарыңыз қабыл болсын. Моңғолиядағы азғантай мұсылман ағайындардың атынан сіздерге өте көп сәлем жолдаймын. Ассаламу алейкум ورحمة الله وبركاته.